қазір халық пневмония менен мына ковид ауруының жұқпаларының белгілерін анықтай алмай жатырмыз. Екеуін де ұқсас деп жатырмыз. Нақты қысқа ретінде қалай білуге болады? Соны айтып беріңізші. Яғни пневмония, вирусты пневмония дегеніміз бұл адамның өкпе қабынуы, көптеген бактериялар, вирустардың өкпенің, бронхтардың қабынуы және өкпе альвеолаларына судың жиналып қалу және сол өкпе демікпесін пайда болуы және ағзадағы дене температурасының көтерілуі болып табылады. Бұл өкпе пневмониясында арнайы антибиотиктер және дәрігерлердің берген рецепті бойынша қолданып, қақырық түсіру және температураны түсіру дәрілерін көмегімен емделуге болады. Және коронавирустық инфекциясына келетін болсақ, бұл дәл сондай осы ауа тамшылы арқылы жұғады, бірақ бұл өкпені зақымдаумен қатар, бұл макро және микро қан тамырлардың тарылып, бітелуі өкпедегі альвеоларға оттегінің жетіспей қалуынан пайда болатын ауру бұл коронавирустық инфекцияның.